Бүгін халықаралық қарттар күні атаулы мерекеге орай әртүрлі салада қызмет еткен 130 ардагер жаңарып жасарған көркіне көрік қосқан Қызылорданы аралады. Тілші мини материалында толығырақ. Қазыналы қарттарымыз алдымен өнер орталығында болды. Олар сәні мен салтанаты келіскен ғимаратты аралап, еңселі залдарын тамашалады. Мұнан соң Жанарай агроиндустриалды кешеннің жұмысымен танысты. Одан соң анаға тағзым орталығына барды. Ардагерлер креативті индустрия бағытында атқарылып жатқан жұмыстар мен жобаларды көріп, таңданысын жасырмады. Анаға тағзым орталығына келіп, үлкен шараларға қатысып жатырмыз. Бұл жерде де жұмыс өте жүйеге қойылған, өте керемет. Қызылордаға бір шамалы уақыт келмей қалып келсең, керемет ғимараттар, сән түзелген үйлер, қандай керемет болып жасалынып отырған жолдар халыққа қызмет көрсететін. Осындай үлкен сәнді құрылыстардың барлығын бүгін тамашалап отырмыз. Бүкіл аудандардан 130-ға жуық ардагерлер келді. Тек ардагерлер емес, оның ішінде сол елге еңбек сіңірген беделді кісілер, әйелдер ұйымының төрағалары, Аманат партиясының өкілдері, депутаттар, жастар өкілдері бар. Сөйтіп бүкіл осы облыс орталығында соғылып іске қосылған нысандарды аралап, бүгін мінекей соның куәсі болып жатырмыз. Жақсы дәстүр жалғасын таба берсін, облысымыз өсіп өркендей берсін. Сонымен қатар ардагерлер жаңадан салынып жатқан жылу электр орталығы және стадионның құрылысымен танысты. Сол жағалауда орналасқан жаңа автовокзалды тамашалап, аралау соңында қайта жаңғыртудан өткен орталық алаңға табан тіреді. Қаланың өсуі, өркендеуі, қаланың әдемі болғаны бізге де керек. Өйткені біздің жалпы жүрегіміз осы қалада, біз өзіміз шелде болғанымен. Бүгін көрген барлық жаңа нысандар керемет. Ал енді мына алаңға келдік. Мен бірінші рет келіп отырмын ремонттан кейін. Алаңның өзгергені, осы жерде енді қанша халық жиналады ғой. Халықтың осы жерге жиналып рахаттанып жүргенінің өзі, балалардың бәрі келіп осы жерге рахаттанып ойнағанының өзі қандай. Мына драм театрының көрінісі де өзгерген. Мына балалардың ойнайтын орындарын да қойыпты. Бұрын әшейін тұратын бір бос бір орын сияқты, қазір бір шынымен демалатын орынға айналғанына біз қуанып жатырмыз. Осылайша ардагерлер Қызылорданың бүгінгі келбетін таңдана да тамсана тамашалап, рухани серпіліп қайтты. Шакизат Жалғасқызы, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.